Әкел ақшаға! Ақшаны? Бол! Бол, міне Алтын тәте. Сендер қуаныңдар, хорошо, что мен тірілдім ше. Мен сәл ақ көңілдеумін. Қабанбай тірілгенде айыратын еді сендерді. Алтын тәте. Не? Қабанбайға айтыңыз, тірілмей қойсын. Үй, айтыңыз. Тура түзу жүреміз, келмей қойсын, керек емес. Түзелеміз, түзелеміз. Маған қара! Не бақырайып тұрсыңдар, индрайвер шақыр. Индрайвер? Я! Адрес қандай, адрес? Тастақ 2. Мына Алматының кімі не, Алтын адам? Білмеймін. Қаланың бәрін біліп тұр ғой. Дұрыс машина келсін. Кобальт келіп тұрмасын. Бол, Алтын. Давай! Мына байлық менде болады. Алтынды тауып алдыңдар ғой, бұны таппайтындай қыламын мен. Өй, жемқорлар. Ей, тоқта, Алтын адам! Бері тіріліп кетеді, тағы не бүлдіріп қойды ғой. Бәке, ана жақтың есігі ашылып кеткен бе, бәрі қаяқтан келіп отыр, бәрі бәрі. Ей, сен қайда қашып баратсың, мені лақтырып, а? Мен қашып бара жатқан жоқпын. Томириске бара жатырмын. Ауырып жатыр. Көр дейді. Ей, ана қолыңдағы ақшада менің де үлесім бар. Қайдағы үлес, ей? Перғарбыз, перғауын. Жатқан жеріңде тыныш жата бермедің ба? Бұл қазақтың байлығы, саған ешқандай қатысы жоқ. Ей, мен қазақпын. Ой, бәке, біз Шыңғыс хан қазақ деп жүрсек, мынау да қазақ екен ғой. Ей, сен сонда шынымен маған лақтырайын деп. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум деді ма? Қазақша ойласақ па? Ақымақ, мансана, көлікте отырғана, күтіпхана. А? Мансана көлікте отырғана ма? Ей, мансана күтіп отырғана, сен мені лақтырғана. Мен сені лақтырғамана. Алдындағамана ма? Ұрлықтағамана. Сен лақтырғамана ма? Соның іздачасамана ма? Ей, мен сені лақтырмағана. Ей, перғауын, ендеше жекпе-жек. Жекпе-жек? Керек емес, керек емес, балалар. Алдыңа жап, орныңа тұр, жемқор. Қанша минутта келеді такси, қара. Ей, сен есің дұрыс па? Не лақтырып тұрасың мені? Ей, ақымақ, нормально киім таппадың ба? Не киім мынау, ей, а? Мынандай перғауын бірінші рет көріп тұрмын. Қап-қара Шымкенттен келатсың ба, қайдан келатсың сен? Ей, тапқан киім осы ғой, не істеймін? Сен ше, сақал-сақал Алтын адам. Ей, мен қайта бойым бар, көрінбейді ғой, білмейді ғой, білесің. Сен кәдімгі лақтырып баратсың ба? Сен кеше бастап лақтырған, а? Кім лақтырды? Өмірі лақтыратын кім, а? 9 класста 4 бала жауып кеткенде сен лақтырып кеткен жоқсың ба, білесің ба? Ей, уже созаққа кетіп қалды. Алаяқ құндылар, ей, алаяқтар. Тоқтаңдар, тоқтаңдар деймін сендерге. Антикор,